Қайырлы кеш, қымбатты оқырмандарым. Ал бізде кезекті тікелей эфир. Бүгін біз бала тәрбиесі жөнінде мықты маман Елжас Ертайұлымен тікелей эфир жазатқалы жатырмыз. Үш кітаптың авторы осы бала тәрбиесі жөнінде өзінің ойларын сабақтарын өткізіп жүрген Ержас Мырзамен қазір ол кісі қосылып алсын. Ага. О, сәлематсыз ба? Міне қосылдық. Қайырлы кеш. Дауысым жақсы естіліп тұр ма сізге, Ержас? Иә, жақсы естіліп тұр. Менің дауысым? Естіліп тұр. Ал, қуаныштымын. Алтын уақытыңызды бөліп, мен сұхбаттасуға келіскеніңізге. Дай болса, мен комментарийді өшіріп қояйын. Бүгін бір осы бала тәрбиесі жөнінде жақсы бір сұхбат болады деп ойлаймын. Себебі сіздің кітаптарыңызбен, ойларыңызбен таныспын. Оқырмандарымыз да сіздің осы әлеуметтік желіде жазбаларыңызға қанық деп ойлаймын. Соңғы кезде жақсы-жақсы марафондар, сабақтар өткізіп жатсыз. Енді уақытты созбай, бүгінгі тақырыбымыз бала тәрбиесі жөнінде, сондықтан сұрақтарымды бастай берсем. Жақсы, рахмет. Сізге де рахмет шақырғаныңызға. Елжас, осы соңғы кезде бала тәрбиесінде мына мамалар, әсіресе мен секілді көп балалы аналар өзімізде осы не істерімізді, кімге сенерімізді, қалай бағарымызды білмей кеттік. Себебі жас толқын, қазіргі өсіп жатқан біз секілді ата-аналар, оқып жатқан, батысты оқып жатқан, осы психологияны оқып жатқан, баланы ұрыспау керек, ұрмау керек, баланы жаңа әуеніне төңкерілу керек, оқыту керек, тоқыту керек дейді. Ал ата-аналарымыз, мысалы қазіргі ата-әжелер, кезінде бізді бүйтіп баққан, жаңа 10 бала бір отбасында тұрсақ та дымымыз шықпаған, мектепте шыбынның ызыңы естілмейтін, баланы жаңа қатал ұстау керек, өйту керек деген секілді не істерімізді білмейміз де, қазір шынымен кімді тыңдарымызды білмейміз. Мысалы мен өзімнің де мамам айтып жатады, тым еркелетіп жібердің, тым бос қылып жібердің деген секілді. Осы баланы ұрмай тәрбиелеу қағидасында сіз өзіңізді қандай принципті ұстанасыз? Не істеуіміз керек біз осы қазіргі ата-аналар? Жақсы, түсіндім сұрағыңызды, рахмет. Жалпы алған кезде бұл жердегі ең басты проблема біз мына бір мәселені шатастырамыз. Баланың бетінен қақпау мен баланы бетімен жіберу деген ұғымдардың аражігін ажыратпағанымыз үшін көбінесе проблема туындайды. Яғни баланың бетінен қақпау деген ол бөлек мәселе. Бағанағы жас ұрпақ, жас толқын деп айтып жатқан кісілердің белгілі бір деңгейде ұстанып жүрген нәрсесі. Ал екіншісі баланы бетімен жіберіп қою деген нәрсе бар. Яғни әй дейтін әй, әже, қой дейтін қожа жоқ. Бала өз білгенін істеп, бала былайша айтқан кезде үйде қожайынға айналып кетуі, немесе анасының қожайынына айналуы деген секілді жағдайлар да қазіргі таңда өте жиі орын алып жатады. Сондықтан осы екеуінің аражігін ажыратып алу керек. Яғни қазіргі сіз айтып отырған жас толқын деген бізбен қатарлас ата-аналарда осы екеуі де кездеседі. Яғни белгілі бір топ жаңағы бетінен қақпау керек екен деп кейбір кезде бетімен жіберіп қояды. Осы екеуінің арасын ажыратып алсақ негізінен проблема шешіледі деп ойлаймын. Яғни балам бетінен қақпай сағын сындырмау керек. Бұл өте орынды. Яғни өйткен бала деген ол тұлға, ол жеке адам, Алла тағаланың жеке құлы болғандықтан, жеке Қазақстан Республикасының жеке азаматы болғандықтан біз оған жан жақты құрмет көрсету керекпіз. Яғни оны бір адам ретінде құрметтеп, адам ретінде оның өзінің ойы, өзінің қалаулары, сезімдері бар екенін ескере отырып, оның жасына сай оның қалауларымен, сезімдерімен санасуымыз керек. Бірақ бұл дегеніміз баланы бетімен жіберіп, баланың бүкіл қалауын орындау керек деген сөз емес. Балаға жоқ деп айтуға болмайды деген сөз емес. Балаға тыйым салуға болмайды деген сөз емес. Яғни осын шатасын оқыр. Яғни баланың жасына сай өзіне қойылып отыратын шектеулер болады. Міндетті түрде өзінің бір шекарасы сызылу керек. Тек қана оның жасы өскен сайын шекарасы кеңейе береді. Яғни радиус деген ұғыммен қарастыратын болсақ геометриядағы, сол радиусты жасы өскен сайын үлкейте бересіз. Яғни шекара кеңейе береді, бала сәл кішкене болса да еркінірек әрекет ететін болады. Бірақ міндетті түрде шекара болу керек. Әсіресе 9 жасқа дейінгі балалардан бұл жағы батыс деп жатырсыз, батыстың психологиясы негізі осы нәрсені айтады. Яғни менің ойымша жаңағы ата-аналар өзіне керекті жерді ғана оқып ала ма, әлде шала оқиды ма, түсінбеймін да негізінен.
батыстың психологиясы деген нәрсе деді, осы 9 жасқа дейінгі кезеңде балада міндетті түрде шекара болу керек екенін және де билік ата-анада болу керек екенін айтады. Яғни бұны мен мынандай бір бизнестің тілімен түсіндіруге тырысайын. Жалпы алған кезде бизнесте мынау серіктестік партнер деген нәрсе бар. Яғни екі жақтан инвестиция құйып деген секілді серіктес болған кезде осындай бір партнерлік деңгейі болады. Енді осы партнерлік ата-ана мен баланы бір партнер ретінде, серіктес ретінде қарастыратын болса, бұл серіктестердің үлесі шындығына келген кезде 9 жасқа дейін 100% ата-анада, 0% балада. Яғни балаға шекараны ата-анасы сызып береді. Мысалы, балаға мынаны айтады. Мына бөлме бір шекара болатын болса, мына бөлменің ішінде сен еркін ойнай аласың. Мына бөлменің ішінде сен ойыңды еркін айта аласың. Яғни осы шекараның ішінде сен еркінсің, бірақ та бұл шекараның сыртына шығу үшін міндетті түрде менің келісімімді алу керексің деген секілді өзіне шекара сызып береді. Ал 9 жастан бастап 18 жасқа дейін, яғни қазіргі таңда жасөспірімдер деп жататын, немесе мынау өтпелі кезең, переходный возраст деп жататын жас кезеңіне қарайтын болсақ, бұл кезеңде үлес 50%-ға 50% болады. Яғни 50-на 50 дейді ғой, 50-ге 50 болады. Яғни ата-ананың 50%-лық үлесі бар, баланың 50%-лық үлесі бар. Яғни 50% үлес болған кезде олар кез келген мәселені сөйлесіп, ақылдасып отырып шешеді. Яғни бұл кезеңде де баланың өзінің мені пайда болып, өзін бір жеке тұлға, жеке бір адам, жеке азамат ретінде сезіне бастағандықтан, осы кезеңде міндетті түрде бала мен ата-ана бір-бірімен ақылдаса отырып, сырласа отырып, сөйлесе отырып мәселені шешу керек. Яғни кішкентай кездегі секілді мен айттым бітті деген нәрсемен бұл кезде проблема шешуге тырыссақ, баламызды өзімізден алыстатып аламыз. Сондықтан бұл кезде 50-ге 50, ал 18 жастан асқан кезде, немесе біздің Қазақстанның жағдайында 21 жас десек болады, университет бітіргеннен кейін өзінің отбасын құрған кезде айтатын болсақ, сол кезеңнен бастап үлес керісінше 100-0 болады. Яғни 100% балаға өзінің үлесін беру, бұны қазақта өзі бөлек отауын тікті дейді, өзі бөлек мемлекетін құрды дейді. Өз мемлекетін құрған адам ол толығымен тәуелсіздік алу керек. Балаға тәуелсіздік беріп, одан кейін ол кезде тек ата-ана кеңесші функциясын атқару керек. Яғни бала қиналған кезде өзі келіп кеңес сұраған кезде ақыл айтып отыру керек. Ал бізде қазіргі таңда осы 21 жасқа келіп немесе 30-40 жасқа келіп өзі отбасы құрса да әлі күнге дейін билікті бермей жүрген ата-аналар кездеседі. Әлі күнге дейін жағы отбасының финансын араласатын, жалақыны сыпырып алып қоятын деген секілді ата-аналар кездеседі. Бұл бірінші кезекте өзінің туған баласына құрметсіздік деп есептеймін, яғни туған баласын сол отбасының президенті ретінде танымау деп есептеймін. Сондықтан осы секілді шекаралар білсек, менің ойымша жақсы болады деп ойлаймын. Бірақ осы жерде енді түсінікті болды. Мысалы, 0 жастан 9 жасқа дейін 100-де 0, 100% да 0 балада. 9-дан 18-ге дейін, немесе 21-ге дейін, 50-де 21-ден арғалы дейін 0-де 100 болып кетті. Сонда бала өзі шешу. Бірақ осы мәселен, маған көп келіндер, келіншектер хат жазады. Мысалы, біздің толық екеуміздің картамызда, біздің енемізде, жаңағы мамамыз алады, жаңағы ақша алатын, зарплатный картаны. Бірақ жаңа қайттан өзімізге алайық, өзіміз жаңағы ақшамызды ұстайық деген секілді әңгіме айтқан кезде жұмақ ананың табанының аяғы. Иә, ананы сыйлау керек, ана деген осындай деген секілді бізге сондай уағыздарын айтып, мамамыз бізді сөйтіп шеттете береді дейді. Сонда сіздің ойыңызша енді бұл жаңағы қандай да бір ғылыми теория, бұның бәрі енді психологияда оқылып, зерттеліп, эксперименттер жасалынып, менің ойымша айтылатын әңгімелер ғой. Сонда баланы жаңағы 21 дегеннен кейін өзінің үлесін беріп, картасын қолына беріп деген секілді жібере салу керек па? Мысалы, ата-ана да енді алаңдайды ғой, уайымдайды, баласының дұрыс арып кетуіне, семья болып кетуіне. Бұл жағдайда мысалы спорный вопрос секілді, соны қалай ойлайсыз? Иә, уайымдауы, алаңдауы орынды болуы мүмкін, бірақ та бұл жерде мынаны ұмытпау керек. Егер де былай қарайық, егер сіз сырттан балаңыздың орнатқан жас отбасына, жас мемлекетіне қол сұғып араласа беретін болсаңыз, іштегі проблемаларын өзіңіз шешіп тастауға тырысатын болсаңыз, бұл былайша айтқан кезде мемлекеттер арасындағы шекараны бұзу болып есептеледі. Бұл негіз шындығына келген кезде соғыс жариялаудың бір себебі да негізінен. Енді бұл соғыстан бұрын мәселе мынау. Құрметсіздік болып есептеледі. Яғни сол елді басқарып отырған отағасына құрметсіздік болып есептеледі. Енді мен былай логикалық тұрғыдан жауап беруге тырысайын. Егер ол баланы жаңағы анасы құрметтемейтін болса, сырттағы жағы өзінің әке шешесі құрметтемейтін болса, онда үйдегі әйелінің де құрметтеуі өте қиын.
Сондықтан да бірінші кезекте жа отбасында сыйлы болып отағасы деген статусқа лайық бола алу үшін әке шеше ол мүмкіндікті оған беру керек деп ойлаймын. Ал жаңағы ананың аяғының астында деген секілді мәселелерге келетін болсақ, негізінен кішкентай кезінен бастап ата-аналар біз балаларды манипуляция жасау арқылы басқарғымыз келеді. Яғни не істейміз, жа ренжіп қаламыз, болды енді мен сенімен ойнамаймын, сөйлеспеймін деген секілді ренжіп, мысалы біз манипуляция жасап өзімізге бағындырғымыз келеді, өзіміздің қалауымызға сай әрекет жасауын қалаймыз. Осы мәселе өкінішке орай өскен кезде де жалғасады. Кейін енді бұны не істейді, ақырын ақырын сол діннің инструменттерін қолдана отырып жаңағы балаға манипуляция жасайды деп ойлаймын. Сондықтан мен бұл жерде әрине арбантта өгізбей сындырмай өгізді өлтірмей орта жол табуға тырысу керек, бірақ әйтеуір ақыл ойға сала отырып диалогқа келе отырып бұл әрбір отбасы өзінің шекарасын сызу керек деп ойлаймын. Біз сонда мен негізі өзіме бір үлкен инсайт болды. Біз жолдасымыз екеуміз бір кітапты оқып отырған кезде, біз әрдайымыз енді бізде 6 баламыз бар, көп балалы ата-ана болып, әрдайым енді бір балаға үміт артып, жаңа кішкентай кенже ұлымызға осы сен бізді ертең бағасың, қазақта сонда балаға осыған дұрыстап жаңа тәтті мәттімізді берейік, ертең біз кемпір шал болғанда осы бізді бағады деген секілді. Содан жолдасым да бір кітапты оқып жатты да, сосын маған айтады, мына жерін оқышы, сол бір батыстың бір психологының кітабы, атын ұмытып қалдым қазір, сол жерде жазылып тұр екен. Негізі балаға болашақта сен мені бағасың, сен мені асырайсың деген мынандай идея, идеология ма, немесе жаңағындай бір пікір, ол манипуляция дейді. Баланы жаңағындай ертең бір шетінен өзіңді әлсіздендіру. Мүмкін сен шынымен жетпіске келгенде, мүмкін сен үлкен компанияң болатын шығар, немесе қазір бизнестің түр-түрі, мүмкін сен бір акционер болатын шығарсың. Сондықтан Құдай балаға күніңді келтірмесін деген ойды сол кезде мен естідім де. Сонымен екеуміз жаңағы әрдайым күліп отырамыз енді, Құдай басқа салмасын, бірақ шынымен жаңағыдай күніміз қарамасын деген секілді. Енді жаңағы қазақтың дәстүрін, салт дәстүрімізден алшақтатып, батыстың идеологиясына мысалы жалғыздан жалғыз, қарабас, қубас деген секілді, қазақта өте оның бәрі ол жағын. Мен мысалы көбінесе дәстүрдің енді тозығы да бар, озығы да бар, бірақ жаңағы үлкен семья болғанды, мысалы бала шағамен шуылдап отырғанды, бауыр туған деген секілді өте жақсы көремін, бірақ сол жағынан кішкене қарама қайшы келмей ма мына сіздің айтып жатқан, қазір менің қазіргі айтып жатқан теориям? Менің ойымша ешқандай қарама қайшылық жоқ деп ойлаймын. Өйткені көп балалы отбасы болу немесе жаңағы туған туыспен бірге болу, аралас құралас болу, бұның ешқайсысы жаңағы мен айтқан нәрсеге де сіз айтқан нәрсеге де тікелей қарама қайшы нәрселер емес. Бұл жерде тек қана жаңа өзінің орны мен қолдану мәселесін ескеру керек деп ойлаймын. Яғни сіз жаңағы тәуелсіздік берді деген сөз оны толығымен бөлек бір аттан беру деген сөз емес қой. Тек қана сіз өзіңіздің орныңызды біліп керексіз орның араласа бермеу деген сөз. Бұған байланысты негізі қазақ ол өзі айтып кеткен да, не дейді, жаңағы ерлі зайыптылардың арасына және баланың арасына есі кеткен түседі дейді. Есі кеткен адам ерлі зайыптылардың арасына араласады, баланың арасына араласады. Яғни бұл жерде өзі дейді қазақтың танымы, дүние танымы айтып отыр, ерлі зайыптылардың арасына араласуға болмайды, олардың арасына түсуге болмайды деген нәрсені айтып отыр. Сондықтан менің ойымша біздің ұлттық танымымызбен ешқандай қарама қайшылық жоқ деп ойлаймын. Ал сіздің мәселеге келетін болсақ, ол жерде де жаңағы бұл өте орынды, жаңағы сен мені бағасың деген секілді бір баланы басқалардан алалау, басқалардан жоғары көтеру немесе төмен түсіру, бұл деген ата-ана тарапынан балаға жасалған әділетсіздік болып есептеледі. Яғни басқа балаларға жасалған әділетсіздік болып есептеледі. Яғни мысалы сіздің жағдайда 6 бала бар болатын болса, сіз оның тек қана кішкентайынан ғана үміт етуіңіз, соны ғана бір бөліп оқшаулай беруіңіз қалған 5 балаңызда белгілі бір деңгейде реніш туындатады. Ол мүмкін сыртқа шықпауы мүмкін реніштері, бірақ іште жүрек деңгейін, сезім деңгейінде бұл реніштер қала береді. Тіпті бұл егер қатты ашық түрде іске асатын болса, бұл жек көрінішке айналып кетуі мүмкін, қызғанышқа айналып кетуі мүмкін, тіпті бауырлар арасындағы бауырмалшылдықтың бұзылуына, қақтығыстардың туындауына алып келуі мүмкін. Сондықтан менің ата-аналарға айтарым, яғни балалар арасында әділ болып, әр балаға бірдей қарау керек деп ойлаймын. Яғни бірдей дегенде әділ қарау керек деп ойлаймын. Өйткені олардың ішінен ертең сізді қайсының бағатынын негізі сіз біле алмайсыз. Яғни қайсының бағатынын біле алмайсыз. Мүмкін сіз өзіңізше біреуден үміт күтуіңіз мүмкін, бірақ та ол сіздің ойлағаныңыздай болмауы мүмкін. Өйткені қазіргі таңда мысалы қазақтың дегенде бұл шынымен қазақтікі ме әлде кейіннен қазаққа жабыстырылған нәрсе ме оны білмеймін. Мынау
ұл балаларға бір ерекше көңіл бөліп, ертең мені ұлдарым бағады деп жатады ғой мысалы. Бірақ көп жағдайда біз мынаны көреміз. Ұлдардың бәрі бір-бір әйелдің артынан кетіп қалады да, әкешесін қыздары бағып жүрген отбасыларды да жиі кездестіреміз. Сондықтан да бұл жерде ұл баға ма, қыз баға ма, қайсы бір бағады оны Құдай біледі да. Сондықтан менің ойымша өйтіп бір балаға ерекше көңіл бөліп оқшаулау бірінші кезекте айналасындағы басқа балаларға бір әділетсіз болып есептеледі. Екіншіден жаңағы сіз үміт артып отырған балаға да бір ауыр жүк арту болып есептеледі. Өйткені мысалы 5-6 жасындағы бала болатын болса, әлі кішкентай, ол балаға сіз кішкентайынан мені бағасың, мені бағасың деп беретін болсаңыз, ол бала бола алмай қалады ғой, бала болып ойнай алмайды уже. Кішкентайынан бастап әке шешенің жауапкершілігін мойнына алып алды да, сол секілді ол бір қиындық болып есептеледі менің ойымша. Көп рахмет, Елжас, өте керемет, менің өзіме жақсы ой тастадыңыз. Енді мына ұл баланың тәрбиесінен айтып берсеңіз, осы ұл бала кезіндегі ең мықты ата-ананың ұстанатын бір үш заңдылығын айтып берсеңіз. Себебі менің қыздарымды, менде көбінесе қыз келіншектер отырады, енді ер азамат аздап отырады, ручкамен, дәптермен отырады. Сондықтан нақты мысалы ұл бала тәрбиесінде ата-ананың ұстанатын ең басты бір үш заңдылығын. Егер сіздің қазір аудиторияңыздың басым бөлігі әйел кісілер болып, егер аналар отыратын болса, мен аналарға ең бірінші айтатын нәрсем, ұл тәрбиесінде ескеру керек мәселе, ұлдарыңыздың бір үш артықшылығын байқап, одан кейін бір кемшілігін байқаңыз. Яғни бірінші үш артықшылығын байқайсыз, одан кейін бір кемшілігін байқайсыз. Бізде қазіргі таңда көп жағдайда енді әйел кісінің психологиясы деп жатамыз, енді жан-жақты бұны түсіндіруге болады. Жалпы жағы анау балалардың кемшіліктерін өте тез байқап қоямыз ғой, жасаған қателері, мысалы үстінің кір болғаны, мұрнының ағып жүргені, немесе бір нәрсені дұрыс істемеген деген секілді кемшіліктерін өте тез байқап қоямыз. Бірақ өкінішімізге қарай біз олардың артықшылықтарын, жақсы істеген нәрселерін көп жағдайда байқай бермейміз. Бұл керісінше, егер осылай жұмыс істей беретін болса, яғни әрқашан кемшілікке ғана көңіл бөлініп, жаңағы артықшылыққа мән берілмей қалатын болса, онда бұл ұл балалардың сағын сындыру болып есептеледі. Ұл балалардың ерлік жасау мүмкіндігін қолынан алып қою, немесе ата-анасы үшін әрекет ету, ата-анасын бақытты қылуға ұмтылуға деген жаңағы инициативасын жойып тастау деп есептесек болады. Сондықтан менің аналарға ұсынарым, ұлдарыңызға байланысты үш плюсын айтқаннан кейін барып бір минусын айтыңыздар. Яғни үш плюс бір минус деген принципті ұстансаңыздар болады. Яғни керек болса кәдімгідей бастап кезде үйренгенге дейін санап жүріңіздер. Мен әлі екі ақ плюс айттым, мына минусты айтпай тұра тұрайын деген секілді тілдеріңізді тістеп тұра тұрыңыздар да, тағы да бір плюсін көргеннен кейін одан кейін барып минус айтсаңыздар жақсырақ болады. Екінші айтарым, әкелерге де аналарға да айтарым, ұлдарыңыздың сіздерді қуанта алуына мүмкіндік жасаңыздар. Ұлдарыңыздың сіздерді бақытты қыла алуына мүмкіндік жасаңыздар. Яғни шынымен кейбір кезде ана ретінде ұлдарыңыздан көмек сұраңыздар. Яғни өзіңіз көтере алатын сумка болса да, ұлым сенің маған көмегің керек болып тұр, мына сумканы маған көтерісіп жібересің ба, немесе мына жерде маған сенің көмегің керек болып тұр, мынаның бір шетін ұстасасың ба, немесе мынаны істеп бересің ба деген секілді. Яғни әй балам, бар ана мусор төгіп кел дегеннен гөрі, ұлым маған сенің көмегің керек болып тұр, мына жаңағы қоқысты сыртқа шығарып келсең жақсы болар еді деген секілді. Яғни айтқым келген нәрсе, ұл балалардың, жалпы ер адамдардың өздерінің психологиясы бойынша олар жаңағы сізге бақыт сыйлай алған кезде, сізге қуаныш сыйлай алған кезде олар өздерін бақытты сезінеді. Сондықтан сіздер ұлдарыңызға осындай мүмкіндік берсеңіздер, оларда мотивация артады, олар одан ары шабыттанып әрқашан сіздерді бақытты қылуға тырысады, әрқашан сіздерге көмектесуге тырысады. Сондықтан кішкентай кезде, негізі 2-3 жастан бастап, ұл болсын қыз болсын сізге көмектесуге тырысады. Мысалы үйге қонақ келетін болса, шаны ышқыны тасып, қасықты тасып деген секілді сіздерге көмектескісі келіп тұрады, дастархан дайындауға деген секілді, немесе дастарханды жинауға. Сол кездерде аяғыма оратылма деп қуғаннан гөрі керісінше оларға мүмкіндік беру керек. Оларға мүмкіндік беріп, олардың сіздер үшін пайдалы болып, сіздердің бір пайдаңызға жарағанын сезіну керек қой, қысқаша айтқан кезде. Екінші мәселе осы. Үшінші мәселе, ұл тәрбиесінде енді аналарға жалпы айтатын болсақ, ұлдарыңызға жаңағы шектен тыс махаббат деген нәрсені беріп қоймаңыздар. Яғни махаббат болу керек. Махаббат деген өз жалпы жақсы нәрсе, керемет нәрсе. Бірақ ол да егер дозадан шығып кететін болса, дозасынан артық беріліп қоятын болса, шектен шығып кететін болса, ол да зиян болып есептеледі. Яғни кез келген жақсы нәрсенің артығы зиян негізінен. Сондықтан махаббат ол жақсы нәрсе, бірақ егер шектен шығып кететін болса, онда ол бала үшін зиян болып табылады.
Сондықтан менің сіздерге ұсынысым, баланың қажеттілігіне сай махаббат мейірімдеріңізді беріңіздер, бірақ жаңағы керек кезде тоқтауды біліңіздер. Мына қазақта көп жағдайда кейбір қате түсініп қала беретін сөздердің біреуі, балаңды аясаң аяма деген сөзді де негіз осы тұрғыда осылай түсінсек болады. Яғни балаңды аяп, жақсы көріп, махаббатын бүйтіп асып тасып тұрса да, кейбір кездерде балаңның кейбір қиыншылықтарды көруіне, қиыншылықтармен күресуіне мүмкіндік жасау керек. Мысалы айтайық, жаңағы мысалы кейбір жағдайда болады, енді мен діннен бір мысал берейін сіздерге. Кейбір аналар болады, таңертең баласын таң намазына оятқысы келмейді. Балам ұйқысы қанбай қалмасын деген секілді. Бұл бір махаббаттың шектен тыс болуы. Яғни негізінен Алла Тағала оған намаз оқы деп бұйырып отыр, бірақ сен яғни өзіңше тырнақшаның ішінде Алла Тағаладан да мейірімдірақ болып оған намаз оқымай ақ қой, сен ұйықтай бер дейсің да. Бұл уже махаббаттың шектен тыс болуы. Мына Анатолий Некрасовтың «Материнская любовь» деген кітабы бар. Сол кітапты оқысаңыздар, негізі осы ана махаббаты шектен тыс шыққан кезде қандай қиыншылықтар болатынын негізі ол жерде өте жақсы көрсетеді. Мынау қазір мамасының баласы деген секілді жағдайлар, бұның бәрі негізі сол ана махаббатының шектен тыс болуынан болып есептеледі. Сондықтан осы үш нәрсені айтар едім сіздерге. Көп рахмет, керемет. Елжас, енді сіздің бір посттарыңызда көзім шалып қалды. Тұңғыш бала, ортаншы бала және кенже бала туралы бір керемет нәрсе жазған екенсіз. Сол ойыңызды оқырмандарыма айтып берсеңіз, олардың жаңағы айырмашылықтары жайлы өзіме ұнады. Енді қысқаша айтатын болсақ, тұңғыш бала жаңағы ортаншы бала немесе кенже бала, енді ортадағы балалар и кенже бала деген секілді нәрсе келетін болсақ, тұңғыш баладағы ең жаңағы проблемалардың біреуі мынау. Тұңғыш балаларға біз өте көп жауапкершілік жүктеп тастаймыз. Яғни сен үлкенсің, сен жаңағы інілеріңе қарау керексің, қарындастарыңа, сіңілілеріңе қарау керексің, көмектесу керексің, сабағын оқыт, үйтпейді деген секілді. Яғни оларға өте көп жауапкершілік жүктеп тастаймыз да, олардың ерте жаста балалықпен қоштасуына себепкер болып жатамыз кейбір кезде. Яғни ерте есейіп кетіп, бала болып ойнай алмай қалуына. Енді бала болып ойнамаса не болады? Есейгені жақсы емес па деп кейбір аналар ойлап отырған болуы мүмкін. Бірақ негізінен ғалымдардың мынандай бір зерттеуі бар. Мына жетістікке жеткен адамдардың өмірлерін зерттейді. Өмірлерін, олардың балалық шақтарын зерттеген кезде бір маңызды мәселені байқайды. Олардың балалық шақтарында ойынға тойып өскендерін байқайды. Яғни бала болып ойнап, ойынға тойып өскендерін байқайды. Ал дәл сол секілді қылмыскерлердің жаңағы адам өлтірген үйтпен біткен неше түрлі қылмыскерлердің өмірін зерттеп олардың балалық шағына үңілген кезде олардың керісінше балалық шақтарының өте ауыр өткенін байқайды. Осыған сүйене отырып мына балалық шақ деген нәрсенің, бала болып ойнау деген нәрсенің өте маңызды екенін байқауға болады. Бұны негізі біздің қазақ атамыз біліп айтып кеткен, ойын баласы деп айтып кеткен. 7 жасқа дейін шамамен балаларды ойын баласы деп олардың емін еркін ойнауына мүмкіндік берген негізінен. Сондықтан мына тұңғыш балаларға біз осы ауыр жүкті ерте жүктеп тастайтын болсақ, сол кезде олардың осы ойнай алмай қалу, яғни аса шектен тыс қамқорлық деген нәрсеге оларды сол ауруды кішкентайынан жұқтырып қоямыз ғой. Былайша айтқан кезде мынау қазір әртүрлі тұлғалық дамуға байланысты кітаптарда болсын, мынау марафон курстарда болсын, осы шектен тыс қамқорлықтың зиянын түсіндіріп жатады ғой. Міне ол сол көбінесе сол кішкентай кезден бастап адамға жүктеліп қоятын нәрсе. Бұл тұңғыштарға байланысты. Енді кенжелерге байланысты айтатын болсақ, кенжелер көбінесе анау тұңғыштарды қысып, ортаңғыларды қысып, ең соңында соңғы патрон деп жақсылап тұрып жаңағы көңіл бөліп, бүкіл махаббат мейірімін соған төгіп, кішкене жасы да өсіп, ата ананың даналығына жетіп деген секілді баланы мейірім махаббатқа төгетін кез болып есептеледі. Немесе анау үлкендердегі жасаған қателіктерді түсініп, соларды байқап, болды енді мен мына кішкентайыма ол қатені жасамаймын, бәрін берейінші деген секілді. Былай қараған кезде үлкенді ұрып соғып жазалап неше түрлі қылып өсірген болуы мүмкін, болды енді мен мынаны саусағым үшін тигізбеймін деген секілді жаңағы бетімен жіберіп қою деген нәрсе көбінесе осы кенжелерде кездесіп жатады. Ал бұл неге алып келеді? Бұл жаңағы жауапкершілік алмау, эгоист болып өсу, басқалардың ойымен санаспау, эмпатия жасай алмау деген секілді әртүрлі осындай проблемаларды жаңағы кенжелерде туындатып жатады. Яғни көп жағдайда жаңағы жауапкершілік ала алмау деген нәрсе кенжелерде өкінішке орай жиі кездеседі. Ал негізінен қарайтын болсақ, кенженің қазақтың ұстанымы салт дәстүрі бойынша ол қара шаңырақтың иесі болып есептеледі. Егер ол жауапкершілік ала алмайтын болса, онда қара шаңыраққа обал болды деген сөз. Сондықтан керісінше бұл жерде де жаңағы дозаны дұрыс ұстай білу өте маңызды. Ал ортаншы балалар енді не анау не мяса не рыба дейді ғой былайша айтқан кезде, соның ар жақ бер жағдай не тұңғыш емес, тұңғыш болудың бір ерекше статусы жоқ, кенже болудың ерекше статусы жоқ.
бек ортада көбінесе еленбей, тіпті қалай өсіп кеткен байқамай қалатын жағдайлар болып жатады. Сондықтан мен бұл жерде мен сіздерге айтамын, әрбір жастың өзінің өмірге келу ретіне байланысты ерекшеліктері болуы мүмкін, бірақ қандай жағдай болса да барлық баламызға әділ болып, әрқайсына өзінің қажеттілігіне сай жаңағы махаббат мейірімімізді, көңілімізді, уақытымызды бөліп арнағанымыз дұрыс болады деп ойлаймын. Өйткені ешбір бала тұңғыш болғанына, кенже болғанына немесе ортаншы болғанына кінәлі емес, өзі сондай ретпен келді. Енді біз оны сол үшін жаңағы қиналуына жол бермеу керекпіз қысқаша айтқан кезде. Көп рахмет. Енді тағы бір сұрақ, біз осы әсіресе карантин кезінде кризис вирус қатты жабылып отырған кезде байқағаным, осы біздің жұлдыздарда, әншілерде қайырымдылықпен айналысып, бүкіл өзіміздің белсенді адамдардың барлығы шет-шеттерде, ауылдарда осы пакеттермен тамақ тасып, ақша деген жатқан кезде байқағаным, барлық жерде аналар, төрт баласы, бес баласымен ана, үш баламен әкесі кетіп қалды, арақ ішіп кетті, немесе тастап кетті, басқа елге кетті деген секілді қанша жүрдім, байқадым. Сонда мына әкелер біздің қазір сонда жауапсыз ба? Негізі көп нәрсені біз әйелдерге жүктеп қоямыз. Әйел байқұс, әйтеуір тартынып, баласын ешқайда тартпай, әйтеуір өлгенше бағып өтеді. Әкелердің қандай, бізде осы нағыз қазақтың жігіттеріне сіз қазір не айтар едіңіз осы бала тәрбиесі жөнінде? Өкінішке орай мені көріп отырған қазір ер жігіттер өте аз шығар, бірақ сонда да айтайын. Жалпы алған кезде бізде мынау қазақта деп айтамыз да, негізі мен осы қазақта деп айта бергенде маған қатты ұнамайды, өйткені қайсысы шынымен қазақтікі, қайсысы кейіннен жабыстырылған нәрсе екенін бірінші ажыратып біліп алу керек деп ойлаймын. Бірақ жалпы алған кезде мынау біздің қоғамда, қазақ қоғамда деп айтайыншы, қазақ қоғамда жиі кездесетін мәселелердің біреуі, біз ұлдарды өте қатты көтермелейміз. Яғни бұл біздің мүмкін патриархаттық жүйе болғанымыздан да болуы мүмкін. Жалпы алған кезде ұл баланы өте қатты жоғары көтереміз. Ұл баланы мен тіпті былай айтам, ана өткен бір бағдарламаға барғанда да айтқан едім, шар секілді үрлейміз ғой, бүйтіп үрлейсіз, ішіне ауа толады да, негізінен ол жай ғана ауада, ешқандай оның күші немесе мықтылығын көрсетпейді, кішкене бір ине тисе пақ жарылып кетеді. Сол секілді біз ұлдар ұлдар деп ана соғыс кезінде біздің қазақтар өте көп барған ғой соғыске, өте көп қырылған. Мысалы бір ауылда бір ақ тал ер азамат, и то мүгедек, аяқ немесе бір қол жоқ. Сондықтан сол кезде ол дефицит болғаннан кейін енді дұрыс айтасыз, қалып қалған ғой генетик. Бұл енді әлеуметтік, дұрыс айтасыз, әлеуметтік өзінің себептері бар. Жаңағы ашаршылық кезі болсын, ұлт азаттық көтеріліс кезі болсын, мынау екінші дүниежүзілік соғыс болсын деген секілді барлық кезеңде ер кісілер жаңағы сан азайып, күрт азайып кеткеннен кейін ұлдардың шынымен де бір дефицит, ана қызыл кітапқа енді деп жатады ғой, қызыл кітапқа енген секілді бір ерекше бір қолдауға ие болды. Бірақ өкінішке орай осы жаңағы жалғаса келе кейіннен ер адамдардың саны өссе де мына бір түсінік өзгермей қалып қойды. Яғни ұлдарға ешқандай жауапкершілік артпау, ұлдарға жаңағы барлық нәрсені рұқсат ету, ұлдардың жаңағы еркін өсуіне мүмкіндік беру, тек қана жаңағы қызға ғана қырық үйден тыю деген сөздер бар да, ұлға ешқандай тыю жоқ деген секілді жағдайлар көп жағдайда бізде жиі кездесетін нәрселер. Яғни бұның бәрі, қараңыздар, ешқандай жауапкершілік кішкентай кезінен жүктелмейді, тек қана сенікі дұрыс, сенікі дұрыс деп бүкіл айтқан істелініп, сен мықтысың дей берген сайын олар жауапкершілік алуды үйренбейді. Олар деген анау жеңілдің астымен, ауырдың үстімен жүретін жағдайға келеді. Сондықтан да бұл жағдайдың туындауына өкінішке орай біздің осы тәрбиеде, бала тәрбиесінде, әсіресе ұл тәрбиесіне жіберген олқылығымыз себеп болып жатыр десек болады. Енді әсіресе мынау кейін 90-шы жылдар келген кездерде жаңағы нарықтық кезең деп жатамыз ғой, біз ол кезде кішкентай болдық, асағатты сезе қойған жоқпыз, бірақ біздің көптеген аналарымыз, әкелеріміз жаңағы ала дорбаны арқалап кетті. Тіпті шындығына келетін болсақ, әкелеріміздің көбі ол стресқа шыдап бере алмай, көбісі ішімдікке салынып кетті де, аналар көбінесе отбасыларды сүйреп алып шықты десек болады шындығына келген кезде. Осы кезеңдердің бәрі өкінішке орай біздің ер жігіттеріміздің отбасыдағы жауапкершілікті мойнына ала алмауына жағы себепкер болды. Енді проблеманы айта бергенмен ол шешілмейді ғой. Қалай шешеміз деген жағдай келетін болсақ, немесе 10 жылдан кейін осы проблема болмау үшін не істейміз дегенге келетін болсақ, бағана мен аналарға ұл тәрбиесіне байланысты үш нәрсе айттым ғой. Сол үш нәрсені қолданып, ұлдарды шынымен жауапкершілік ала алатын нағыз ер жігіт қылып өсіре алсақ, сол кезде менің ойымша бұл проблема азаятын шығар деп үміттенемін. Біздің қазір туған баламыз, менің балам 7 жаста. Ол өз жауапкершілік алғанша 27-де. Сонда біз 20 жыл бар. 20
керек па сонда? Қазақ Енді тілін. жалпы алған кезде тарих деген нәрсе, ол тарихта 20 жыл деген аса қатты үлкен жыл болып есептемейді. Кеше ғана тәуелсіздік алдық деп едік, бүгін міне 30-шы жылға келіп құттықтайын деп жатырмыз. Сондықтан андай қол қусырып отырғанша қазірден бастап осыны хотя бы әрекет ететін болсақ, бұл бірден жағы, енді сіздің жағдайда бұл 20 жыл болуы мүмкін, бірақ кейбір ата-аналар үшін бұл 5 жыл, кейбір ата-аналар үшін 3 жыл деген секілді. Яғни және жақсы нәрселер ол бүйтіп бірден барып пақ етіп 20 жылдан кейін жарылмайды ғой негізінен. Бұл жақсы нәрселер өзінің әсерін ақырын ақырын көрсете береді. Мына математикада геометриялық прогрессия деген нәрсе бар ғой. Сол геометриялық прогрессияның күшімен менің ойымша жақсы болады деп ойлаймын. Сондықтан үмітті үзбей, өзіміздің жаңағы қасымыздағы балаларымызға дұрыс тәрбие беріп, оларды жақсылап шынымен жауапкершілік алатын жанашыр қылып тәрбиелеп шығуға тырысатын болсақ, сол кезде біздің ұлтымызға жасаған пайдамыз болады деп ойлаймын. Негізі мен 2014 жылы 2015-те семинар ашып бастадым, 2016-та сол инстаграмға келіп психологиялық рухани әңгімелерді айтып, сол кезде семинар ашып бастағанда маған көбісі сұрайтын, баламызды алып келейік, күйеуімізді алып келейік, жаңа ер азаматтарға неге жасамайсың, мен тек қана әйелдер. Сол кезде мен айтатынмын, ер азаматтарға көңілім қалып қалған қазақтың жігіттеріне деп, себебі қазақтың қыздары батыр деп. Мүмкін сіз маған ренжірсіз, мен көріп отырған жігіттерді ренжір. Сол кезде айтатын, мен әйелдерін оқытам, күйеулерін өздерін тәрбиелеп алыңдар деп. Себебі мен сөз жетпейтін секілді көрінетін, да қыздарға айтсаң қыздар тез қабылдап алады, тез түсінеді. Шынымен қазір бүкіл әлеуметтік желі психология болып кеткен. Екінің коуч, екінің бірі ақыл айтқыш. Шынымен бәрі қыздар, бәрі әйелдер. Мен сол ер азаматтарды өзім тікелей эфирге шақырып шығып отқаным, көбісі сұрайды, күйеулеріміз кімді тыңдаса болады, біз уже оқыдық тоқыдық, өзіміз психолог болдық, уже миымызда жаңа ақпарат ағылып жатыр, бірақ кімді айтсақ деп айтып жатыр. Сондықтан мен жаңа қосылып жатқан оқырмандар сұрап жатыр, тіпті маған ватсапқа хат келіп жатыр, мына кісі кім деп өзім таныстырам. Сізді тағы бір таныстырып қояйын, Елжас Ертайұлы деген мықты азамат, сөзінен де көріп отырған шығарсыздар. Негізі жаңағы күйеулеріңізді, ұлдарыңызды тіркеп қойсаңыздар, жазбалары өте қатты ұнайды. Бала тәрбиесі жөнінен кітаптарыңыз бар, иә? Үш кітабыңыз бар. Иә, үш кітап бар. Сондықтан ары қарай мына әңгімемізді жалғастыра берейік. Енді қазіргі заманның тағы бір үлкен проблемасы, білмеймін оны проблема деп айтамыз ба, мысалы менің өзіме проблема емес, бірақ гаджет құл. Қазіргі балалардың бәрі гаджет құл. Негізі телефоннан қалдырамыз деген хаттар өте көп келеді. Қазір мына онлайн режимнің ойымша айыру мүмкін емес, оның кейінше керісінше оларды жекендіру керек секілді. Чем больше бере берген сайын мына болады ғой, адамда қойып соған тойып деп ойлаймын. Сіздің көзқарасыңыз қандай? Жалпы енді біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатқанымызды ұмытпауымыз керек. Енді шындығына келген кезде тура осы мүмкіндік біздің балалық шағымызда бізде болса, бізде дәл осы балаларымыз секілді телефоннан бас ала алмай қалар едік деп ойлаймын. Енді шындығына келген кезде мына жерде кішкене реалист болайық, балалар көріп отырған жоқ шығар, ата-аналар өзіміз отырмыз ғой. Шындығына келген кезде өзіміз телефонды қаншалықты дұрыс басқара аламыз, қаншалықты өзіміз телефонға тәуелді емеспіз шындығына келген кезде. Яғни бұл мынау ғой, ересек адамдардың өзі телефонды басқара алмай жүрген кезде кішкентай балалардың кереметтей болып телефонды басқарып, иә болды мен жарты сағат қолданды, мен өшіре салайын, бұдан кейін кірмейін деп айтуын күту, бұл кішкене ертегі да негізінен. Сондықтан бірінші кезекте үлкендер, ересектер, өзіміз бұл мәселені шешіп алайық, одан кейін баламызға көмектесеміз деп ойлаймын. Ал енді жалпылама алған кезде телефонмен немесе гаджетпен, жалпы технологиямен балалардың бірге болуынан аса шошудың қажеті жоқ деп есептеймін. Өйткені біз 21-ші ғасырда өмір сүріп жатырмыз. Қазіргі кезде мынау әлем деген, шетел деген бұл дамып, Марсқа ұшып, неше түрлі машиналар шығарып, неше түрлі роботтар шығарып жатқан кезде біз балаларымызды ондай мүмкіндіктерден шектейтін болсақ, онда біз көштен қалып қоямыз. Сондықтан да менің ойымша жаңағы балаларымызға телефонды дұрыс қолдануды үйретуіміз керек. Яғни телефонды шектеп алып қойып, болды болмайды бұл жаман нәрсе дегеннен гөрі, біз оны дұрыс қолдануды, дұрыс жолымен қолдануды үйрететін болсақ, мен ойымша әлдеқайда пайдалырақ болады деймін. Енді жалпы алған кезде әртүрлі ата-ана көріп отыр ғой мына жерде. Менің мынаны айтар едім маман ретінде, және басқа да мамандардың пікірлеріне сүйене отырып мына нәрсені айтар едім: 4 жасқа дейін балаларыңызды технологияға жақындатуларыңыздың қажеті жоқ. Өйткені ол жаста
балаларға бұл технология аса қатты қажет емес, олардың дамуы үшін, өсу үшін аса қатты қажет нәрселер емес. Иә, сіз айтуыңыз мүмкін, сандарды жаттап жатыр, түстерді көріп жатыр деген секілді, оны телефонсыз-ақ айналасында қоршаған ортадан да өте жақсы үйрене алады негізінен. Керісінше, 4 жасқа дейінгі бала ол қоршаған ортаны зерттеу керек, айналасын зерттеу керек, айналасындағы нәрселерге тамсанып, олардың аттарын көріп, оларды бір-бірімен байланыстырып үйрену керек. Ал 4 жастан кейін ақырын-ақырын балаларды телефонмен, гаджетпен таныстыруларыңызға болады. Ең бастысы, өзіңіздің фильтріңіздан өткен нәрселер болу керек, және уақытын сол кезден бастап шектеп қоюды балаға үйрету керекпіз, және де пайдалы нәрселерді қолдануға үйретсек дұрыс болады деп ойлаймын. Енді бұған байланысты қосымша айта кететін нәрсе мынау, бірінші кезекте балаларыңызды танып алсаңыздар өте жақсы болады. Балаларыңыздың қабілеттері, қызығушылықтары, бейімділіктері, анық соларды анықтап алсаңыздар, осы жақында ғана мен сіздің парақшаңыздан көрдім, Саясат Нұрбек ағамыз сізде қонақта болып, мысалы ол кісі бұны басты тақырып осы негізі оның жаңағы мамандық таңдауға байланысты деген секілді, сол баланың бейім болған жақтарын анықтап алып, соған байланысты біз жаңағы балаларымызға бағыт бағдар берсек, мысалы айтайық, технология қатты қызығама, онда робототехникаға беріңіз, STEM деген қазір арнайы керемет курстар бар, соған беріңіз. Яғни керісінше ол жерде дамытуға тырыссаңыз, оған бағыт бағдар беріп жолын ашсаңыз, ол ертең шынымен жаңалық ашатын керемет бір жағдай орын алуы мүмкін. Ал шектей бергенмен, ол шектегенмен ешнәрсе шешілмейді, шектеді екен деп ешкім ешнәрсені қоя салмайды. Мысалы, біздің кезімізде телефон жоқ, бірақ мысалы темекіні шектейтін еді, мысалы. Бірақ темекіні шектеді екен деп, темек ешкім тастап кеткен жоқ қой. Мектепті айналып, үйді айналып, қораның артына барып деген секілді, ол да темек тартты мысалы. Сондықтан шектеумен мәселе шешілмейді, одан да шектеуден бұрын альтернатив ұсына білу керексіз. Яғни шектей алу үшін бірінші альтернатив ұсыну керексіз. Мысалы, телефон қолданба, енді не істеймін дейді ғой. Сол кезде соған одан да қызық нәрсе көрсете алу керексіз. Бұл жағдайда мен өзіме түсінгенім, карантин уақытында болды ғой. Сол кезде 60 күнде үйде отырдық. Сол кезде байқағаным, біздің кішкентай баламыз, жаңа 7 жасар баламыз, телефонның қайда қалғанын білмей қалды. Негізі, мен ойнап жүрген бала ғой, енді әрдайым сол YouTube-та көретін нелер бар. Сонда бір күні осы бір карантиннің бір айынан кейін ба, бір күні телефонын іздеп, бұл телефоным қайда қалды деп. Сон бәріміз үйде телефон іздедік. Сол кезде мен түсіндім, общение, мына живой общение дейді ғой, бір-бірімен көп араластық қой, кішкентай үйдің ішінде жүрдік жаңағы бүкіл осы үйдегі. Көп сөйлестік, сол кезде жаңағы түсінгенім, қазір мен мысалы өзімнен көрем. Балам телефонда көп отса, демек мен оған уақыт бөлген жоқпын, сөйлескен жоқпын. Көңіл бөлмей жатырмын. Жалпы енді тәуелділік деген нәрсені солай түсіндіреді. Сезімтал қолдаудың жетіспеушілігі деп түсіндіреді негізінен. Яғни бала телефонға тәуелді болып жатса, басқа нәрсеге тәуелді болып жатса, демек айналасындағы жақындарынан сезімтал қолдауды жеткілікті деңгейде ала алмай жатыр деген сөз. Иә. Енді жаңа ұлдың тәрбиесін айтып едік, көп мына жерде кісілер нені жазып жатыр? Қыздыкін айтыңызшы деп. Бір қызға үш қағида айтып кетсеңіз, қыз бала тәрбиесіндегі. Қыз баласы тәрбиесін дегенде жаңағы ер балаларда көмектесу, өз істеу деген секілді нәрселер маңызды болса, қыз балалар керісінше қолдауды, көңіл бөлгенді, мейірімді, махаббатты қажет етіп отырады ғой. Сондықтан да бұл жерде әкелерге менің ұсынарым, мысалы, ұлыңыз өзі істеуіне мүмкіндік беру керексіз, бірақ қызыңызға міндетті түрде өзі істей алатын нәрсесі болса да, сіз оған ұсыныс жасау керексіз. Қызым, саған көмек керек па? Саған мына жерде көмектесейін ба? Деген секілді міндетті түрде көмекке дайын екеніңізді қызыңызға сездіре алу керек. Сөйткені бұл бір қолдау, бұл бір внимание болып есептеледі. Сол кезде қыз өзін жаңағы өзінің жаңа өмірінде бақытты болып сезінеді, айналасындағы адамдардың әрқашан оған жаңағы көмекке дайын екенін сезеді. Бұл қыз балалар үшін өте маңызды деп ойлаймын. Енді қыз бала тәрбиесінде ең маңызды аналарға айтарымыз, енді қазір аналар тыңдап отырғаннан кейін, бізде кішкене мынандай бір қате бір түсінік бар. Анасы қыз балаға қатаң болу керек деген бір түсінік бар. Бұл негізі өте орынсыз бір түсінік деп айтар едім. Керісінше, қыз бен ана бір-бірімен өте қатты жақын болу керек деп ойлаймын. Мынау бізде қазақта айтады ғой, қазақта жаңағы аналар қызының шашын өріп отырып, оған тәлім тәрбиесін беріп тастаған дейді мысалы. Яғни сондай бір жақындық болу керек. Бір-біріңізбен сырлас алатын, бір-біріңізбен жақын бола алатын болу керек. Ал сіз керісінше, ойбай, жаңа қызға қырық үйден тыю деген секілді сөздерді қате түсініп аламыз да, қызымызды тырп еткізбейміз, қызымызды ұрсамыз, ұрамыз, ойбай деп бүкіл шектеулерді қоя береміз деген секілді. Ал бұл ақырын-ақырын қызыңыз сізден алыстата береді, алыстата береді, алыстата береді. Ең керекті жасөспірім болып, переходный возраст деген жастарға келген кезде толығымен сізден алыстап кетеді.
сол кезде қараңыздар, қыз балалар үшін перехандық возрасттың рөлі өте зор. Ол кезде қыздарда физиологиялық өзгерістер пайда болады. Өзгерістер пайда болған кезде олар өзінің бойында болып жатқан өзгерістердің себебін біреуден сұрау керек. Оны түсіну керек. Оны сұрайтын кім? Негізі ең жақын қасындағы анасы болу керек. Анасымен бұны сөйлесе алу керек. Ал бірақ бізде жаңағы кішкентайдан біз қызға қатаң қараймыз деп өзімізден алыстатып алғаннан кейін анасынан келіп сұраудан қорқады тіпті шындығына келген кезде. Содан кейін не істейді? Барады да интернеттен қарайды, немесе айналасына құрбыларынан сұрайды, өзінен бір екі жас үлкен әпкесінен сұрайды деген секілді. Ал олар қалай түсіндіретінін Құдай біледі. Сондықтан да жыныстық тәрбие тұрғысынан болсын, жалпы қыздарымыздың жағы кейбір кезде кінәлап жатады ғой енді. Ерте жаста жүкті болды, мектеп жасында жүкті болды деген секілді. Яғни шындығына келген кезде ол жерде қыздарды ғана кінәлау дұрыс емес деп ойлаймын. Ол кезде бірінші кезекте ата-ана. Тек қана ана емес әрине, анасы да әкесі де. Яғни анасы бағанағы жақындықты құра алмаған үшін, жыныстық тәрбиені беру керек кезде дұрыс бере алмаған үшін кінәлі болатын болса, әкесі қызына керекті ер адамның энергиясын бере алмаған үшін кінәлі. Қызына кішкентайынан ер адамның махаббатын бере алмаған үшін кінәлі. Өйткені бұл ер адамның махаббаты, энергия деген нәрсе, бұл қызда үлкен бір қажеттілік. Оны ол өзінің туған әкесінен алу керек. Бірақ ала алмай қалатын болса, ол бір бос қуыс болып қалып қояды. Бұны да ғалымдар айтады өздерінің нелерінде, еңбектерінде. Бос қуыс болып қалып қояды. Және бұл бос қуысты толтыру үшін ерте жаста жаңағы жігіттерге жүгіру деген секілді проблемалар кездеседі. Әсіресе өзінен үлкен жастағы жігіттерге жүгіру деген проблемалар кездеседі. Сондықтан құрметті ата-аналар, яғни қыз балаларымызды, яғни қыз қонақ деп жатамыз, мәпелейміз, аялаймыз, я мысалы осы аялау, мәпелеу деген нәрселерді әкесі де анасы да барынша істеп, дұрыс қарым қатынас орнатуға тырысса дұрыс болады. Анасы жақындықты құру керек, әкесі де дәл сол жақындық. Кейбір кезде мен кейбір аналардан мынандай хаттар аламын, мені кәдімгідей қынжылтады. Әкесі қызын ұрады деген сөздер. Яғни ер адамның қыз балаға қол көтеру деген сөз бар ғой, бұл кешірілмейтін нәрсе. Яғни ұлға қол көтеру де кешірілмейді, бірақ қызға қол көтеру ұлмен салыстырған кезде екі үш есе артығырақ проблема деп айтуға болады. Өйткені қыз бала үшін әкесі ол батыры оның. Ол ең бұл өмірдегі ең қымбат жаны, одан ондай таяқ жеу былай тұрсын, бір ауыр сөз естудің өзі қыз үшін үлкен ауыр бір жүк негізінен. Сондықтан яғни қызын ұратын әкелер болатын болса, сіздерге өтінішім, ұруды былай қойыңыздар, қызыңызға қабақ шытудың өзіне сіздер араласпаңыздар. Айтылу керек нәрсені анасы арқылы шешуге тырыссаңыздар жақсырақ болады. Тамаша. Көптеген оқырмандар жақсы бір керемет сізден өздерінің сұрақтарына жауап алды деп ойлаймын. Жаңа комментарийді қосқанда бір екі сұраққа көзім түсіп кетті. Бала мына несін тырнағын тістесе, саусағын сорса дейді, сол 6 жаста, 7 жаста бұл не үшін, мамандар бұған не дейді? Жалпы негізінен бұл бірінші бірден айтылатын нәрсе, бұл баланың қысым көріп жүргенінің бір белгісі болуы мүмкін. Бұл қысым деген бірінші деңгейде физикалық қысым болуы мүмкін. Яғни балаға ұрсуыңыз мүмкін, ұруыңыз мүмкін, жазалауыңыз мүмкін деген секілді. Бұл мүмкін сіз, мүмкін мұғалімі, немесе үйдегі басқа ересек кісілер болуы мүмкін. Қандай да бір қысым көрудің бір белгісі болуы мүмкін. Немесе екінші сезімтал, психологиялық тұрғыдан қысым көріп жүрген болуы мүмкін. Яғни сіз ұрмайсыз, ұрыспайсыз, бірақ та жаңағы сезімтал тұрғыдан қысымдар жасайсыз. Осыдан жаңағы не дейді, біздің аналардың көбінесе айтатын нәрсесі, басқа біреудің мамасы болып кетем, сен тастап кетем, сені жақсы көрмей қоям деген секілді. Бұл да бір қысым болып есептеледі, психологиялық эмоционалдық қысым болып есептеледі. Яғни осы секілді қысым көріп жүргеннің, немесе өзіне керекті эмоционалдық сезімтал тұрғыдан қолдауды ала алмай жүргеннің белгісі болуы мүмкін. Яғни мен былай айтайын, бұл тырнақ тістеу болсын, кейбір кезде құлақ ұстау болуы мүмкін, немесе сабылай шықырлатулар болуы мүмкін. Яғни бұның бәрі шындығына келген кезде жай ғана бір салдар, яғни бір көрініс, проблеманың сыртқа шыққан бір көрінісі ғана. Біз көп жағдайда осымен күресеміз. Тырнағыңды тістеме, саусағыңды сорма, ана жерін тұстама, мына жерін тұстама деген секілді біз салдармен күресеміз. Қараңыз, салдармен күресіп ешқашан нәтижеге қол жеткізе алмайсыз. Өйткені салдар емес, себеппен күресу керек. Себепті бірінші анықтау керексіз, себепті шешу керексіз. Себепті шешкен кезде салдар өздігінен жойылады. Яғни жаңағы тырнақ болсын, саусақ сору болсын, бұның бәрінің себебі сезімдердің жаралануы болып есептеледі. Сондықтан сіз бірінші сезімді емдеу керексіз. Сезім емделген кезде бұл салдарлар өздігінен күшін жояды. Ал егер сіз күштеп тырнақ тістеуді қойғызуыңыз мүмкін, кейбіреулер ұрып қойғызады, кейбіреулер ащы перис жағып қойып қойғызады деген секілді қойғызуыңыз мүмкін,
Бірақ ол кезде ол неге көшеді? Ол кезде құлақ ұстауға көшеді. Ол кезде саусақ шықылдатуға көшеді деген секілді ол басқа нәрсеге көшіп кетеді, өйткені себеп шешілген жоқ. Сондықтан мен сіздерге айтарым, салдармен күреспеңіздер, себеппен күресіңіздер. Енді барлық ата-ананың бұл жерде диагностика жасап, нақты себепті анықтауға жағдайы жетпеуі мүмкін, өйткені барлық ата-ана педагог, психолог емес қой. Сондықтан әсіресе 6-7 жасқа келіп осындай әрекеттер жасап жүрген болса, менің сіздерге ұсынысым, өз қалаңыздағы психолог мамандарға балаңызды бір көрсетсеңіз жақсы болады. Психологқа көрінуден арланбаңыздар. Ол психиатр секілді жынды болғанын бір көрсеткіш емес, бұл жай ғана бір дәрігерге барған секілді баланың жан дүниесіндегі проблемалар шешуге бағытталған бір әрекет деп есептесеңіздер болады. Керемет, көп рахмет. Енді осы уақытымызда бір сағатқа таяп қалды. Ең соңғы бір сұрақ, сіздің мазаңызды ала бердік. Қазір тағы да кішкене комментарийді да қосайық біраздан кейін. Мынандай сұрақ, мысалы, қазақтың өзінің, қазақ елінің, осы қазақ қоғамының, қазақ ата-аналардың бөлек өзінің тәрбиесі бар ма? Әлде жаһандық бір, мысалы, батыстың, басқа бүкіл әлемдік бір бала тәрбиесі бар ма? Біз өзіміз неге сүйенуіміз керек қазіргі мына қазақ қоғамында? Жалпы негізінен адам тәрбиесі ретінде қарайтын болсақ, яғни жалпы адам ретінде қарайтын болсақ, онда бұл жерде аса қатты ұлттарға бөліп жатудың қатты бір маңызы болмауы мүмкін. Яғни негізгі басты принцип деген нәрселерде бөлінбейді. А бірақ та детальға келген кезде, ол кезде әр ұлттың өзінің салт дәстүріне, мәдениетіне, менталитетіне байланысты ерекшеліктер кездеседі. Мысалы, мен өзім айтайын, мен әртүрлі елдердің кітаптарын оқимын. Ағылшындыкін де оқимын, американдықты оқимын, жаңағы орыстарды да оқимын, түріктерді де оқимын деген секілді әртүрлі елдегілерді оқимын. Бірақ мен олардың бәрімен әрқашан келісе бермеймін. Әрқашан оны алып 100% осы біздің қазақтарға енгізе салайықшы деген ойда болмаймын, өйткені олардың көбісінің детальдық тұрғыда қарастырған кезде біздің менталитетке сәйкес келмейтінін білемін. Яғни оны алып бізге енгізудің еш қажеті жоқ екенін білемін. Өйткені неге? Ол кейбір нәрселер ол жерде проблема болуы мүмкін, ол бізде проблема емес. Немесе ол жерде кейбір нәрсені олар норман деп қабылдауы мүмкін, бірақ біз оны норман деп қабылдай алмаймыз. Өйткені біздің өзімізге тән бір қаншама жылдық тарихымыз, қаншама жылдық тарихта қалыптасқан бір менталитетіміз, мәдениетіміз, салт дәстүріміз бар. Сондықтан да мен мынаны ұсынар едім. Жан жақты оқиық, әртүрлі тәжірибелерді қолданайық, бірақ та әрқашан өзіміздің ұлттық фильтрімізден өткізіп отыруымыз керек. Яғни ұлттық фильтрдан өтпейтін болса, онда өкінішке орай ол бізге тура келе бермейді. Керісінше біз артық қыламын деп тыртық қылып алуымыз мүмкін. Жалпы алған кезде біздің алаштың зиялыларына қарай тұрсақ, Мағжан Жұмабаев атамыздың мысалы педагогика кітабы бар, мысалы маған ерекше қатты ұнаған кітаптардың біреуі. Ол негізі қазіргі таңдағы мына психолог педагогтардың айтып жүрген біраз нәрсесін негізі сол кезде айтып тастаған. Бірақ ол мынаны да айтады. Мен бұлардың көбісін жаңағы орыстардың еңбектерінен, басқа еңбектерден алдым деп те айтады негізінен. Сондықтан алуда тұрған ешнәрсе жоқ. Кейбір кезде шошиды, ой, сендер батыстықтың алып келіп алып өздеріңше ақылды болып отырасыңдар деген секілді. Алуда тұрған ешнәрсе жоқ. Ең бастысы жаңағы қазақи фильтрдан, ұлттық фильтрдан өткізген дұрыс деп ойлаймын. Бірақ жалпы нәрселерде ұлтқа бөлінбейді. Яғни ұлт жалпы құндылықтарды, адами құндылықтарды ұлтқа бөлінбейді деп ойлаймын. Мысалы жаңағы қысым көрсетілмеу деген секілді нәрселер, ол қай ұлтта болса да қысым көрсетуге болмайды деген секілді, жазалау секілді мәселелер. Көп рахмет. Сіздің есіміңізді да жаңадан қосылып жатқан сұрап жатыр екен. Елжас Ертайұлы, қазір мен осы эфирді сақтағаннан кейін сіздің аккаунтты осы жерге белгілеп қоямын. Сұрақтарыңызды жаңағы сізге қоя берсеңіздер, тікелей жазылып сұрасаңыздар болады. Содан кейін осы 100 жыл бұрын Илья Шынсыгуров өзінің бір еңбектерінде жазған екен, қазіргі жастардың бәрі әлсіз деген секілді сондай. Әр ғасырда, әр поколениеде бізді де, мысалы, ата-аналарымыз, әжелеріміз айтатын, сендер әлсізсіңдер, боссыңдар. Бізге қараған, біз кезінде осындай болғанбыз, кезінде біз жаңа аналарымыз бізге айтып жатады, біз деген жаңағы километр кір жуып, тонна-тонна посуда жуғанбыз, сендер қазір боссыңдар, кнопканы басып қоясыңдар деген секілді. Қазіргі ұрпақтардан, мысалы, проблема отцов и детей дейді ғой, мен оны алдында саясат тұрбекке өте көп маған сұрақтар келеді. Тіпті 13 жаста қыздар, 12 жаста мысалы жазады қыздар, мамам мені түсінбейді, мен мамама ұнамаймын, немесе анамды осылай екеуміздің ара қатынасымыз. Мысалы кейбір қыздар, менің жасымдағы қыздар деп қояйын енді, әйелдер жазып жатады, жаңағы өзімнің ата анамды түсінбеймін деген секілді. Осы проблема отцов и детей, оны қалай шешеміз, қалай қарау керек? Біз өзіміздің ата анамызды және біз ара қатынасын.
Иә, жалпы негізі бұл поколениялар қақтығысы деген нәрсе, ол әрқашан болатын нәрсе. Өзіңіз айтқандай, ол кезінде біздің әке шешеміз бізге айтты, біз өз баламызға айтамыз, олар өз баласын айтады деген секілді, бұл жалғасып кете береді. Өйткені жаңағы әр 50 жылда бір ел жаңа деген секілді, әрқашан заман өзгеріп отырады. Мысалы, жаңа сіз айтпақшы, километр деп кір жуатынбыз, ыдыс жуатынбыз деп жатады, бірақ қазіргі таңда ол бір аса қажеттілік емес негізінен. Қазіргі таңда осыншама мүмкіндік беріліп тұрған кезде оны қолданбай мен километрлап кір жуам дейтін болсақ, ол былайша айтқан кезде кішкене бір ақылға қонымды әрекет болмайды негізінен. Сондықтан мен мынаны айтар едім. Әрбір ғасырдың өзіне тән бір ерекшеліктері болады, артықшылықтары болады, кемшіліктері болады. Біз сол ғасырға бейімделе отырып әрекет етуге міндеттіміз негізінен. Жағы заманның түлкі болса таз болып шал деген секілді нәрсе бар ғой. Сол секілді біз сол заманына сай өмір сүруге міндеттіміз. Өзіміздің көшімізден қалып қоймау үшін. Сондықтан бұл жерде аса қатты бір проблема жоқ деп ойлаймын, бірақ жаңағы қақтығыстар туындауы мүмкін. Бұл жерде түсіністікпен қарауға тырысу керекпіз. Бірінші кезекте мысалы әке шешеміз біз түсінбеуі мүмкін, ол қалыпты нәрсе. Өйткені біз дәл сол секілді ертең баламызды түсінбейтін боламыз. Ал бұны қалай шешеміз деген нәрсеге келетін болсақ, менің ойымша бұл жерде сырттан бір жаңағыдай бейтарап бір адамның кеңесіне жүгінген дұрыс деп ойлаймын. Яғни былайша айтқан кезде қазіргі таңда коучтар, психологтар деп жатамыз ғой, керек болса коуч психологтармен бірге отырып бұл мәселелерді екі жақты талдап. Өйткені мысалы әсіресе әке шешемен болған проблемаларда әке шешелер баланың айтқанын аса қатты тыңдай қоймайды. Ол жерде міндетті түрде сырттан бір адам айтса әлдеқайда пайдалырақ болады. Өйткені мен өзім тәжірибемде Таразда бір семинар өткізген кезде 65 жастағы бір апамыз келіп қатысты негізінен. Сөйтіп семинар біткенде айтады, осы нәрселердің көбісі маған негізі келінім, балам, қызым айтып жүрді дейді, бірақ мен оларды тыңдамадым дейді. Енді орындаймын, енді істеймін дейді. Неге апа десем, өйткені маман айтты ғой дейді. Яғни маманның айтуы ол бөлек мәселе. Сондықтан егер бір отбасыда шынымен бұндай поколениялардың қақтығыстары кездесіп жататын болса, онда ортақ бір психологтың, ортақ бір коучтың, маманның бір сеансынан өтсе пайдалы болады деп ойлаймын. Мысалы сіз айтып жатырсыз ғой, жаңағы кішкентай 13-14-те қыз бен анасы бір бірімен тіл табыса алмай жатыр. Мысалы келсін бір психологқа, анасы да қызы да жеке жеке коучингтер алсын, ортақ коучингтер алсын, сол жерде келісе алмай жүрген мәселелерді шешудің бір екі фишкаларын көрсетіп берсе, ары қарай егер қаласа өздері сол фишкаларды қолданып дамытып кете алады деп ойлаймын. Ал тек қана екеуі ғана бір бірімен тіресе беретін болса, онымен олар бір бірін түсініп кете алмайды. Кішкене сырттан былай алыстан қарап талдау жасап оларға кеңес бере алатын бір мамандардың кеңесіне жүгінген дұрыс деп ойлаймын. Керемет. Кейде бір қарапайым нәрсе адамға көп ой салып тастайды. Мысалы оны саған мамаң да айтуы мүмкін, енең де айтуы мүмкін, папаң да айтуы мүмкін, әлем айтуы мүмкін айналаңда. Мысалы мен бір кітаптан оқыдым да, ерлі зайыптылардың екеуінің, өзімде көп айтқан шығармын осыны, екеуінің ұрысында әрдайым как муха на стене дейді ғой, свияжтан оқы, өзіңнің жаныңды шыбын секілді жоғарыдан қарап өзіңе және күйеуіңе жоғарыдан, ол не айтып жатыр, сен не айтып жатыр деген секілді. Сондай бір керемет ойлар өте көп қазір. Енді адамдардың бәрі түрлі кітаптар оқиды, бәріміз өте ақылды болып жатырмыз. Менің өзімнің принципімде бала бағу тәрбиемде мен көбінесе білімге қуаладым, білімді қуаладым. Себебі біз енді Нарынқол ауданында тегістік деген жерде оқыдым мектепте. Сол кезде Дүйсенбай ағай деген алгебрадан ағай болатын. Сол кісі айтатын, біз енді 3-4 қыз отличницамыз ғой, енді алдында отыратын, әрдайым сабақ оқитын. Сонда сол кісі айтатын, ертең жаңағы Байдарова анау төртеуің комбайнның кнопкасын басып отырасыңдар дейді, а қалғандарың бәрі жұмыссыз боласыңдар деп. Себебі бәрі автоматизировать етіледі. Сол жаңағы 85 сондай әңгіме айтатын. Сол кезде маған құйылып қалған білім деген бірінші орында деп. Содан кейін енді біздің өзіміздің отбасымызда қонақ көп, ауылда тұрдық. Мысалы кіші жаңағы келін, кенже бала болғасын әрдайым күнде қонақ. Тұңғыш қызымды мысалы, одан кейінгі қыздарым бәрін күнделікті оларды посудаға салып қойсам, жұмысқа салып қойсам болар еді, бірақ мен өзім істеуге тырыстым да, оларға жаңа ағылшынды сабақты оқидым. Посуда жууды емес, сабақ оқуды үйретейінші деп ше. Себебі ертең өмірінде әйел адамға бәрібір ол посуда, ол нәрсе келе береді деп. Сол кездерде маған көп, өте көп абысындарым да, өзімнің туысқандарым да көп айтатын, сен еркелетіп жібердің, күні бойы кітапқа телміртіп деген секілді. Қыз бала еңбек істеу керек. Енді қазір қараймын, мысалы өзім мен сол кезде ойлайтынмын, посуда жуушының еңбегі сағаты 1000 теңге.
ал енді бухгалтер, программист немесе жаңа ағылшын тілін білетін адам, білімді адам сағатын 10 мыңға сатуы мүмкін. 100 мыңға сататындар да бар, я, мысалы, өзінің бір күнін. Сондықтан мен солай бағаладым. Будущий, мысалы, болашақта бізде өмір басқаша болады деген секілді ол. Сондықтан енді әр нәрсенің, өзінің әр адамның өзінің бір принципі бар, я, тәрбиесі бар. Мен ойлаймын, қандай болса да мамаңды бәрібір кінәлайсың. Ол саған баса да жоғызса да, немесе жоғызбаса да. Кезде, кезінде мені еңбекке баулымады деп менің қыздарым нетуі, сол пасудан үйретпеді. Немесе жаңағындай бәрібір кішкентай балалардың ата-аналарға деген әйтеуір бір несі болады деп ойлаймын. Енді бір-екі оқырмандардан көрейік. Менің сізге сұрағым бітті. Ежес, өзіңіздің айтарыңызды болсын. Ана туралы кітапты қайталап айтыңызшы дейді. Некрасовтың «Материнская любовь» деген. «Материнская любовь». Эфир өте пайдалы болып жатыр дейді. Баланың сабаққа қызығушылығы жоқ дейді. Осыны айтсақ, сосын бір сағаттан кейін эфир дұрыс сақталмай қалады мына менің телефонымда, сондықтан осы сұрақпен аяқтайық. Жалпы баланың сабаққа қызығушылығы деген нәрседе бұл енді өте бір ауқымды мәселе. Бізде көп жағдайда бұны бір жақты ғана қараймыз, жаңағы бала сабақ оқу керек, робот секілді кнопкаға бассақ ол сабақ оқып кету керек деген секілді. Негізінен мен айтар едім, бұл мәселе сонау кішкентай 2-3 жасынан бастап қолға алу керек мәселе деп айтар едім. Өйткені 2-3 жасынан бастап балада алғашқы өмірге деген қызығушылықтар оянып, жан-жағын зерттеп, мынау не, анау не, не үшін, қалай, неге деген секілді сұрақтарды сұрай бастаған кезде, біз баланың қызығушылығымен санасып, олардың әрқайсына дұрыс орнымен жауап беретін болсақ, жалықпасақ, сұрай бермеші, 10 рет сұрадың ғой, қайта-қайта сұрай бересің деген секілді ұрсып оның бетін қайтарып тастамайтын болсақ, мен ойымша бұл қызығушылық дами береді, дами береді, дами береді, ары қарай мектеп жасында да өзінің жемісін береді. Біздегі проблема мынау ғой, біз мен ата-аналарға әрқашан айтатын нәрсе мынау, біз бірінші баланы ауру қылып аламыз, одан кейін емдеудің жолын іздеп жүгіріп жүреміз ары бері. Мысалы, мынау бала сабаққа қызықпайды деген мәселе де сол негізінен. Я, кішкентай кезде өзі қызығып тұрған кездерде біз оны қызығушылықтан шектеп өшіріп тастадық та, енді неге менің балам қызықпайды дейміз. Немесе кішкентай кезде мазамды алмасын деп қолына телефонды бере салдық, ол телефонға ғана қызықты да, айналасындағы қоршаған ортаға қызықпады, зерттемеді, ешқандай байланыс орнатпады. Енді неге менің балам сабаққа ешнәрсе қызықпайды деп ренжиміз. Сондықтан да жас аналарға, әсіресе әлі балалар, кішкентай аналарға айтарым, мына кішкентай кезден бастап бұл мәселелер дұрыс қолға алыңыздар, өйткені бұның бәрі ертең сізге өзінің не тәтті жемісін береді, немесе ащы жемісін береді. Сондықтан бұл өте маңызды. Ал енді болып қойған, баласы уже мектеп жасына келіп қойған, жаңағы мәселелердің бәрінен өтіп қойған ата-аналарға айтарым, бұл қызығушылық деген нәрсені қайтадан ақырын-ақырын оятуға тырысу керек. Мәселе тек қана сабаққа қызығу мәселесі емес. Мәселе бірінші кезекте балада қызығушылықты оята алу. Баладағы өмірге деген қызығушылықты, құлшынысты оята алу. Өйткені бізде мынандай бір қызық жағдай бар, парадокс деп айтсам да болады. Бізде рұқсат етілетін қызығушылықтар бар, рұқсат етілмейтін қызығушылықтар бар. Мысалы, кейбір нәрсеге қызықса біз оған рұқсат етеміз, о, жақсы, менің балам бұған қызығып жатыр, мысалы кітапқа, сабаққа, басқа нәрсеге қызықса мәз боламыз. Ал кейбір нәрсеге қызықса біз оны мойындағымыз келмейді, онымен келіскіміз келмейді. Мысалы, бала айтайық, футболға қызықты, футболға қызықса біз онымен келіспейміз. Футбол не, доп ойнаған тозады деген секілді сөздерді жаттап алғанбыз, сөйтіп оған не істейміз, қарсы боламыз. Ал шындығына келетін болсақ, бағана сіз секілді ақша табыс жағынан есептейтін болсақ, футболистер қазір аз ақша таппайды негізінен. Сондықтан мәселе бұл жерде баланың қызығушылығымен санаса отырып, басқа құндылықтарды соның маңайына жинауға тырысқан дұрыс деп ойлаймын. Бала футболға қызыға ма, оған жоқ демеңіз. Өйткені сіз бала футболға қызыққан кезде, футбол не, ешқайда бармайсың, ойнамайсың футбол деген секілді оны жоққа шығарып тастасаңыз, уже текетірес басталды деген сөз. Сіз оның қызығушылығына жоқ дедіңіз, онда балада сіздің айтқандарыңызға жоқ дейді. Осылайша текетірес болады. Сондықтан менің ойымша позитивті түрде қарым қатынас орнату керек. Бала футболға қызыққан болса, қолдаңыз. Керек болса барыңыз, матчын көріңіз, турнирлерде оның жанкүйері болыңыз, оған қолдайтыныңызды көрсетіңіз. Одан кейін ақырын-ақырын уже сіз оған жанкүйері болып, әрқашан қасында жүрген араңызда мықты бір байланыс орнайды, бір көпір пайда болады. Сол кезде отырып онымен сөйлесе бастайсыз. Балам, негіз сен мықты футболист болып, шетел аралап, әр жерде турнирге барған кезде саған тіл керек болады. Сондықтан жаңағы сен ағылшын тілін үйреніп ал, немесе испан тілін үйреніп ал деген секілді айтсаңыз, бұл кезде уже бала бұны қабылдайды. Жолдасымды осы жерде бір қызық есіме түсіп кетті, айтты. Мен жолдасымды, мен енем айтады, не деп, мектепте енді жақсы оқымаған, 3-пен 4-пен оқып, бірақ дейді, бір күні үйге қоразды көтеріп келеді дейді. Мен бүгіннен бастап жаңағы әтешті бағам деп, бір күні
көтеріп келеді, бір күні есіктің алдына есек байлап қояды дейді, бір күні велосипед алып келеді, бір күні арба айдап келеді, бір күні тай көтеріп келеді. Сондай нәрсесі өте көп болды деп, и өмірде жетістік өте көп болды да, жаңа мектепте сабақты дұрыс оқымаса да. Сондықтан біздің өзіміздің өмірде, үйде мысалы қызымыз волейболға барам десе де, анда барам десе де, мен сол принципті ұстаймын да, ол қызыққан, жаңа тыпырлаған, соған асыққан адам өте мықты деп ойлаймын. Сосын жаңағы бір нәрсе, мысалы біз, мен мына после трех уже поздно деген кітапты телеграмға да салғандарым біледі. Мен осы жас кезімде бір роддомда, жаңа перзентханада кішкентай қызымды босанып тұрған кезде қасымда орыс қыз жатты Алматыда. Сосын жаңа кішкентай баласына, кеше туылған кішкентай балаға терезеге, сол кезде күз болған как раз, там осень, деревья жаңа құлап жатыр, желтый, смотри, ой, дождик пошел деп. Сонда мен айттым, ну жынды ма, жаңа туылған балаға өзі ауырып енді шаршап өзімен жатқанда біздің қазақтардың психологиясы қандай. Сонда ана баланы көтеріп алады да күні бойы сөйлеседі, мен нервім ауырады, мынау немене күні түні мынаған әңгіме айтады деп. Кейін мен жаңағы после трех и позже менің осы телеграм каналымда тұр, сол кітапты оқыған кезде өзім шынымен түсіндім, что после трех оказывается уже поздно екен. Сондықтан кішкентай кезінен осы нәрсені қазір мен айта беру керек секілді. Ал Елжас, сізге көп көп рахмет айтамын. Мен мына қорқып отқаннан сақтап қалғым келіп тұр, себебі көп әңгімелер айтылды, мына бір сағаттан көп болса кейде сақталмай қалып жатады. Сізге де көп көп рахмет. Елжас, ұлы, мен қазір осы жерге сақтап қоямын, сіздің аккаунтты көрсетіп қоямын. Көптеген аналар өздерінің сұрақтарына жақсы жауап алды деп ойлаймын. Сізге уақытыңызды бөліп айтқаныңызға көп көп рахмет. Творчестволық табыс тілеймін, өсе беріңіз. Біз аналарға да, әсіресе әкелерге мықты мықты сабақ үйретіңіз, себебі шынымен біздің аналарымыз қазір преуспевают еркектерге қарағанда әйелдер қазір мықтырақ болып тұр деп ойлаймын. Осы рухани дамуда, саморазвитие дейді ғой, тұлғалық өсуде шынымен қыздарымыз өте мықты. Көп рахмет Елжас, менің қыздарыма қоштасу тілектеріңізді айтсаңыз. Құрметті ата-аналар, құрметті аналар, бәріңізге бақытты отбасы шаңырағында тербеліп өскен бақытты балаларыңыз көп болсын деп тілеймін. Әмин. Көп рахмет. Аха, сау саламат болыңыз. Жақсы болыңыз.